Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Әлсейітов Амангелді Умарович. Әбілқасымова және тағы басқалары. Математика 5-ші сынып 1-ші бөлім 28-ші есеп. Есептің шарты. Қос теңсіздікті оқыңдар. Қос теңсіздік дегеніміз екі теңсіздік белгісімен байланыстырылған үш сан. Бұндай теңсіздіктерді, яғни қос теңсіздіктерді оқығанда алдымен ортасындағы санды оқиды, содан кейін сол жағындағы, одан кейін оң жағындағы санды оқуға болады. Екінші нұсқасы алдымен ортасындағы санды оқиды, содан кейін оң жағындағы санды оқиды, содан кейін сол жағындағы санды оқиды. Қазір түсіндіремін. Мысалы, бірінші мысал былай оқылады. 25 саны 17 санынан үлкен, бірақ 29 санынан кіші. Қысқаша, 25 саны 17-ден үлкен, бірақ 29-дан кіші. Біз бұл жағдайда алдымен ортасында санды оқыдық, содан кейін сол жағындағы, ең соңында оң жағындағы санды оқыдық. Енді екінші тәсілді қолданайық. 25 саны 29-дан кіші, бірақ 17-ден үлкен. Екінші пункт. 78 саны 76-дан үлкен, бірақ 94-ден кіші. Екінші тәсіл, 78 саны 94-ден кіші, бірақ 76-дан үлкен. Үшінші пункт, бірінші тәсіл, 136 саны 101-ден үлкен, бірақ 450-ден кіші. Екінші тәсіл, 136 саны 450-ден кіші, бірақ 101-ден үлкен. Төртінші пункт, 1033 саны 829-дан үлкен, бірақ 2005-тен кіші. Екінші тәсіл, 1033 саны 2005-тен кіші, бірақ 829-дан үлкен. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта Әбілқасымова бастаған авторлар тобы дайындаған 5-ші сыныптың математика оқулығының 1-ші бөлімінің 28-ші есебін толығымен талдадық. Тақырып: қос теңсіздікке арналған. Қос теңсіздікті екі тәсілмен оқуға болады. Есіңізде болсын, ең бірінші қос теңсіздіктің ортасындағы сан оқылады. Содан кейін сол жағындағы, содан кейін оң жағындағы санды оқуға болады. Немесе ортасындағы санды оқып алып, содан кейін оң жағындағы санды, ең соңынан сол жағындағы санды оқуға болады. Мен осы есептегі төрт мысал арқылы сіздерге барлығында толық түсіндірдім деп ойлаймын. Егер сұрақ болса, комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге, уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.